Сәлеметсіздер ме? Өзін-өз тану сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта отбасын қадірле тақырыбын жалғастыратын боламыз. Естеріңізде болса, өткен сабағымыздың дәйек сөзі болып табылған Бауыржан Момышұлының «Ата-ананың қадірін білмеген ел қадірін біле алмаз, ел қадірін білмеген ата-ана қадірін біле алмаз». Дәйек сөздің мағынасын сыныптастарыңызбен, жақындарыңызбен және мұғалімыңызбен талқылап ой түйген боларсыздар. Отбасы сүйіспеншіліктің, құрмет пен ынтымақтастықтың ошағы. Яғни, кез келген зиялы қоғамның діңгегі. Сабағымызды әрі қарай Оралхан Бөкейдің «Қайдасың қасқа құлыным» атты туындысын әңгімелеумен жалғастырайық. Дүниедегі ең мықты, әрі ақылды, әрі мың жасайтын тек қана менің әкем екенін, менің әкемнен асқан адамды осы жасыма дейін көрмегенімді, талай ауылды, талай қаланы аралап, сандалсам да таппағанымды, тіпті енді мың жылдан соңда таба алмайтынымды, өйткені әкем мені дүниеге әкелген, өйткені менің әкем. Биенің екі өкпесін тепкіліп, тебіне берме, қызбай келеді ғой, бұлай шыққан соң көсемсіп аяңына басар деді. Өзі астындағы шабдар аттың тізгінін ердің қасына бостастап, насыбайын атты. Әкемнің иығындағы осынау басмаған есбілгеннен бермен таныс. Көз алдымнан күн-күн сайын кетпейтін жұмыр жердің өзі сықылды. Бірақ біз жұмыр жерді қаншалықты білеміз. Сыралғымыз десекте бәрін білмейміз, тіпті біле түскен сайын білмейміз. Өйткені ол бәріміздің бар тіршіліктің әкесі, жаратушы иеміз. Тусақ та, өлсек те, қайта айналып өзін табамыз. Ендеше әкемнің басы, анау қысықтау келген өткір көз, осы көз баяғыда бір, тым ертеректе менің бала кезімде болар. Жұмыла жаздап, мәңгіге жарық дүниемен қоштаса жаздап, шетте бала шағасының көз жасы сақтап қалған еді ғой. Осы көз, ол шақта әлде қайда отты, әлде қайда ойлы, ұшқын атқан жастықтың өмірге деген іңкәрліктің жалынына толы болатын. Иә, ол кезде мен әкемнің көзінен қазіргіден әлде қайда мол қуат көргем. Бірақ сол қуаттың өзі бүгінгідей асау мінезді саябыр тапқан. Салқын тартқан шағында ұлы ақылға ұласқанда емес, әлде қайда тәкаппар да тәртіпсіз еді. Таң өте сұлу, тау іші болған соң жоқалтаң шық түсіпті. Күннің алғашқы сәулесінен ақ көзі жаудырап, бу боп бусанып жатты. Бұта-бұтаның басынан босторғай шырылдап, мәз өмірінің күйін шертті. Тау алып ұйқысынан енді-енді ғана серпіліп, ал дала кеудесін дүбірлетіп, алғаш қытықтаған біздерге 100 жасар ғұмыр тілегенде еді. Өзіне деген айнымас махаббатын сыйлағанда еді. Мен өзімді мәңгірген күйден тез арылып, сергек сезіндім. Ертеңгілік таза дымқыл ауасын құштарлана жұтып, егер әкем болмаса, тор биені шықпыртып-шықпыртып, қиқулап-шапқылап кеткім бар. Мұндай пиғылымды аңғарған ол, ақырын жүріп, анық бассаң ғана алысқа барасың, дейтін. Сонда ғана мен көңілдің де, көктөненнің де тізгінін тартатымын. Жас шақта шапқылап-шапқылап алудың сөкеттігі жоқ. Ол балаға тән ерке қылық екенін әкем түсінбейді дейсіз бе? Жо-жоқ, сондығынан да ессіз есіртпейтін шығар. Ол тағы да насыбайын атып үнсіз келеді. Білесіз бе, оған үнсіздік жарасатын. Білесіз бе, оған көсіле сөйлеу, көсемсі сөйлеу жарасатын. Оған бәрі жарасатын. Ол көріп білгенің бәрі-бәрін маған айта бермейтін. Мүмкін жас жүрегін жаралап, ауыр әңгіме айтып қайтейін дейтін шығар. Әйтеуір әкемнің үлкен бір тірі кітапхана екенін сезетімін. Әйтеуір осы кісі. Неғып кейін деп келесің, қалмай қатар жүрсеңші, деді. Өзі тізгінін бостастап, насыбайын атып орнықты отыр. Мен торы биені шаужайлап қатарласа бердім. Үзеңгі үзеңгіге тиіп, шақыр-шұқыр ете қалды. Әкем мүйіз шақшасын етегінің қонышына тықты да, алақанын қағып тізгінді алды. Сосын көзін сығырайта, алға қарадай. Үндеген жоқ,
Таудың алып өркешінен қып-қызыл табақтың шеті қылтыйды да, бірте-бірте сытылып, бақилық әдетімен көтеріле берген. Күн бұл қалпында күнбағарға ұқсаған шет-шетіндегі тарам-тарам шашағын шашыратып, әкем екеуміздің көз жанарымызды жібек нұрмен жалғады. Қысық көз жылт-жылт етіп, қабағын көтерген сайын ғаламат жарқылды, от тұтанып қалғандай болды. Астындағы шабдар атта күннің алғашқы алтын арайын қақ жарып келеді. Біз нұр толқынды таң теңізін кешіп, таңға жайып ертектегідей, ертеңгі шақтың кәусар ауасына ұрындық, сол ауамен оразамызды аштық. Біздің әлі қанша жол жүретінімізді, қайсымыздың аяқ артар көлігіміз ерте шалдығып, қайсымыздың ерте бой алдыратынымызды әкем болмаса, мен білмеймін. Әкеме ерсем ғана адам боламын, әкеме ерсем ғана адаспаймын. Әкем ғана мені оятып, таңға жайып таңды жұрттан бұрын көрсете алар. Тек әкем ғана арайлы шақта аялатып оята алады. Сары таңды жамылып, үзеңгілес кетіп баратқан әкем екеумізді әлі ауыл аймақтан өзге жұрт, мынау алтын жалқына кілкіген туған жерден өзге білмейді. Ал біз секілді өмірге белгісіз келіп, белгісіз кететін қоңырқай адамдар қаншалық. Мен әсіресе, мынау жирен аттың үстінде мұртының ұшы насыбайланып, жалпыйып отырған әкімді көп аяйтымын. Маған әкем, найзалы шың, жақпар-жақпар тас қоржындаған, кәрі таудың табиғаттың тағы құбылыстарының қалтарысында оқыстан тауып қалған, жез топшылы қаршығаға тым ұқсататын. Маған әкем, Алтайдың арда еркесі бұғысы сықылданатын, тағы тірліктің көп-көп қымқуат, қызығын талақ тастап кетуге қимаған, хайуан ағаш қоршаудың ішіндегі сарсыған су. Таптанды шөпті місе тұтпай, жеркеніп ұзақты күнге өз еркіндігін аңсамаушыма еді. Білем, әкем аңсай қоятын еркіндік жоқ, бірақ әкем армандаған асыл дүниелердің көкжиегін көре алмайтыным. Өйткені осы кісі бала кезімде қаншалық алыс, тым биік зәулім, әрі қойнау-қойнау қорқынышты тылсым сыры бар, шешілмес жұмбақтай еді ғой. Ер жеткен сайын әкеме жақындай түстім. Ер жеткен сайын сонау бір балаң шақтағы жұмбақтың түйіні шешіліп, оның да қуаныш-жұбанышы, сүйініш-күйініші бар адам екенін таныдым. Мәтінде баяндалған ойды экрандағы берілген сұрақтар арқылы талқылап көрейік. Баласы әкесі туралы қалай толғанды? Ол неге әкесін жермен салыстырды? Ол ер жеткен сайын әкесіне неге жақындай түсті? Баласының әкесі туралы көзқарасынан қандай тәлім алуға болады? Қандай ой түйдіңіздер? Осы үзіндіден қандай құндылықтар мен қасиеттерді байқадыңыздар? Өздеріңіз, әкелеріңіз туралы қалай толғанар едіңіздер? Мысалдар келтіріңіздер. Барлық достық жүйенің ең негізгі бел ортасы отбасы саналады. Барлық алыс-жақын достық осы отбасынан есептеледі. Қазақ отбасы негізінен үш ұрпақтан тұрады. Ол ата, әке, бала. Аталар мен әжелер ауыл аймақ ағайын арасының берекесі, ақылшысы болып келеді. Аталар мен әжелер ауыл аймақ ағайынның берекесі, ақылшысы болып табылады. Олардың әр қашанда мәртебесі биік болып, сый-құрметке бөленген. Өйткені, үлкенді сыйлау, қадір тұтқан қазақ салты бойынша, көргені мен тұрмыста түйгені көп, тәжірибесі бол адамның сыйға бөленуі заңды құбылыс деп танылған. Үлкенді сыйлау, ақылын тыңдау, көрегенділік деп есептеледі. Дәстүрлі қоғамда ата-әжесінің тәрбиесін көрмей өспеген бала болмаған. Ата-әжелер жыр, дастан, ертегі айтып, немере шөберелерін рухани байытып, тәрбиелеп отырған. Балалардың бірінші міндеті ата-ананы құрметтеу. Әке мен ананы құрметтеу оларға деген сүйіспеншілікті білдіреді. Әрине, ең алдымен жақсы көріп, кез келген уақытта
тыңдап, оларға қамқорлық көрсету керек. Олармен адал, қайырымды бол, жаңалықтарыңмен бөліс. Ата-анаң туралы ойлағанда, олардың ғажап адамдар екенін ойлап, жақсы қасиеттерін еске түсір. Бұл балалардың негізгі парызы. Құрметті оқушылар, алған білімдеріңізді шыңдау үшін шығармашылық тапсырмалар орындайық. Шығармашылық тапсырмалар сабақтан алған білім біліктеріңізді жүзеге асыруға арналған. Берілген тапсырмаларды орындай отырып, тақырып бойынша түсініктеріңізді кеңейтесіздер. Пікір алмасыңыздар. 4-ші тапсырма. Мәтіннен алынған төмендегі пікірді талдап, өз ойларыңызды айтыңыздар. Әкеме ерсем ғана адам боламын. Әкеме ерсем ғана адаспаймын. Әкем ғана мені оятып, таңға жайып таңды жұрттан бұрын көрсете алар. Тек әкем ғана арайлы шақта аялап оята алады. 5-ші тапсырма. Өмірлеріңізде жақындарыңызға, жақын адамдарыңызбен бірге өткізген мақтануға тұратын бір сәттеріңіз болды ма? Мысал келтіріңіздер. 6-ші тапсырма. Мақал мәтелді жалғастырып жазыңыздар. Ата асқар тау, ана бауырындағы бұлақ, бала. Әкенің жақсылығы, атаның баласы болма. Әке көрген оқ жонар. Жақсыдан үйрен. Баланың ұяты әкеге. Балапан ұяда не көрсе, ата бәйтерек. Қоғамға қызмет ету жобасы аясында келесі тапсырманы орындауға шақырамын. Жобаның қызықты және тартымды тұстарын сипаттайтын көрме, бейне көрініс немесе презентация дайындап, көпшілікке көрсетіңіздер. Отбасы қоғамның әлеуметтік құрылымының негізі болып табылады. Бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Келесі сабақта жүздескенше сау болыңыздар.